güzel yazılıyormuş. Bakalım giderken ancak bir şey çıkarttım. Tamam yüzeyim. Kapatalım spreyi oyuna çıkıyor. Kızın uzak olduğum için. Selamet sıvı. Halkaralık turizm 191 студентlere bugün dördüncü hafta 7. dersi araştırmamız. 29. Kazan'da ders sebebi. 7. dersin adı Kazakistan Respublikası'ndaki turizm damının hazırkı şağdayı және bol aşağı. Bu dərisdə qarastıratın sıraqlarımız birinci, halkaralıq turizmdağı, damıtudağı halkaralıq turistik baylanıslarda keneytu yoldara. Halkaralıq turizmdi damıtudağı bastı bağıtlar, halkaralıq turistik baylanıslarda keneytu, және turist salasındağı hükümet аралык келишимдерди ишке асыруу болуп табылады. Бул ретте туризм саласындагы мурун жасалган өкмөт аралык келишимдердин ишке асырылуун камтамасыз этүү. Республикага келетин негизги туристтик агында күч берип отуратын элдердеги Казакстан Республикасы элчиликтеринин жанынан туристтик өкүлдөрдүн ашуу жөнүндөгү маселени пысыктоо. 2-ден Қазақстанда ірі халықаралық форумдар, саммиттер, конференциялар мен семинарлар өткізуге бастамашылық ету және өтуін қамтамасыз ету. Дүниежүзілік туристік ұйым бас ассамблеясы 18-ші сессиясының 2009 жылы Астана қаласына өткізу мәселесін пысықтау. Іргелес мемлекеттермен шекаралық ынтымақтастық шеңберіне туристік үшін бірлескен туристік бағдарлар ұйымдастыру және шекара кеден бақылауының оңайлатылған рәсімдерін енгізу жөнінде жұмыс жүргізу. Трансшекаралық туристік бағдарламаларды дамыту жөнінде Орталық Азия мемлекеттерімен бірінші кезекте Қырғызстандағы ыстық көл өңірімен өңірлік ынтымақтастықты дамыту. Дүниежүзілік туристік ұйымының атқарушы кеңесіне 2007 жылы Қазақстанды шығару жөнінде шараларды іске асыру қажет. Түрлі еуропалық және азиялық нарықтардағы ахуалды зерделеу нәтижесінде мынадай қорытынды шығаруға болады. Біріншіден, тұтастай алғанда Орталық Азияның және дәлірек айтқанда Қазақстанның әлде болса жаңа халықаралық туристік бағыттар бөлігінде белгісіз болып қалып отыр. Қазақстан сөзі жиі танылады, бірақ әлде арнаулы туристік имиджі жоқ. Келесі Еуропалық та, азиялық та туристік нарықта салыстырмалы түрде Қазақстанға келуге деген үлкен қызығушылық байқалады. Мұның өзі нақты болашаққа шетелдік туристер ағынының ұлғаю мүмкіндігін көрсетеді. Халықаралық нарық үшін Қазақстанның негізгі туристік өнімдері шексіз даладан қар басқан тау шыңдарына дейін бағыттары бойынша саяхатқа шығуда көздейтін құрама турлар мен джипті пайдалана отырып киіз үйдегі немесе трейлерде тұратын далалық аңшылық дегені айтылады. Екінші сұраққа. Қазақстан халықаралық туризмнің табысын айқындалуы. Қазақстанның халықаралық туристік нарықта табысты айқындалуы үшін аталған мемлекеттік бағдарлама шеңберінде 2014 жылы іске асырылған 18 жылға
үшін басымдықты туристік нарық айқындалды. Бірінші, Ресия, Германия, Ұлыбритания, Оңтүстік Корея, Түркия, Қытай. Екінші, Франция, Жапония. Үшінші, АқШ, Азия тынық мұхит өңірінің елдері. Сөйтіп Қазақстанды Орталық Азия мен Еуразиядағы жаңа әрі тартымды туристік объект ретінде алған ілгерілету стратегиясын әзірлеу қажет. Алайда экотуризм. Бұл көпшілікке арналған туризм емес, ол табиғи аймақтарда туристердің үлкен ағымын қолдауға бағытталмаған, керісінше Қазақстан табиғи байлықтарын сақтауға және жергілікті тұрғындарға туризмнің жүзеге асырылуынан табыса келуге мүмкіндік беретін тәсілге балама әдіс болып табылады. Осы орай туризмнің осы бағытта еліміздің экономикасы мен оның жекелген аймақтарында жаңа мықты кластердің жасалуын көздемейді. Ол біріншіден табиғи туризмді ұйымдастыру жолдарының өзгерісімен байланысты. Яғни табиғи аймақтарда, оның ішінде ұлттық және аймақтық табиғи парктерде, табиғи қорықтар мен қорларда туристердің баруымен байланысты. Сондықтан берілген ақпараттық анықтамалық жетекшіліктің басты мақсаты елімізде экотуризмді дамыту бойынша саясатты қалыптастыруға арналған қажетті және базалық әдістемелік негізгі әрі негізін қалаушы ақпаратты ұсыну. Олар Қазақстан жағдайында экотуризмді жүзеге асырудың аса маңызды құқықтық, ұйымдастыру және ақпараттық білім беру аспектілері түсіндіреді. Бұл жетекшілікті жасау бойынша жұмыс, оның құрамын анықтау экотуризм бойынша аса маңызды, халықаралық құжаттарды мемлекеттік және орыс тілдеріне аудару, болашақ басылымның тұжырымдамалық мазмұнын әзірлеу арқылы 2000 жылы Астанада өткен орталығымен ынталандырылған. Кейін бұл бастамаға ғаламдық экологиялық қорының бүкіл ұлттық азаматтық шағын гранттар бағдарламасы және Қазақстан Республикасы Ауыл шаруашылығы министрлігінің Орман және аңшылық шаруашылығы комитеті қолдау көрсетті. Бұл жобаның атқарушысына Азия-Америкалық серіктестік Қазақстан сарапшылардың кең тобын қатыстырып, экотуризм бойынша жетекшіліктің жобасын әзірлеуге және жоба бойынша әдістемелік семинар тренингті өткізу уақытында ұлттық парктердің табиғи қорықтардың және резерваттардың өкілдерін мүдделі халықаралық және үкіметтік емес ұйымдардың қызметкерлерін белсенді қатыстырып талқылауды ұйымдастыруға мүмкіндік тудырды. Бұл жұмыстың нәтижесінде болып, таралымы 500 дана болған Қазақстанда экотуризмді дамыту және ұйымдастыру жөнінде осы ақпараттық анықтама жетекшіліктің мемлекеттік және орыс тілдерінде басылым шығуы табылды.
Құрамы бойынша бұл жетекшілік келесі тауарлардан тұрады. Экотуризмнің қазіргі тұжырымдамасы мен негізі ұстанымдары. Сәйкес саясатты қалыптастыру тәсілдері, туризмді жүзеге асырудың құқықтық ұйымдастыру аспектілері, туризмнің табиғи орта мен оның компоненттеріне жер әсерін төмендету және бағалау, жергілікті қоғамдастықтарға негізделген экотуризмді ұйымдастыру, жергілікті тұрғындар мен туристер мен ақпараттық жұмыс жүргізу, экотуризм мәселелері бойынша туристік іс-әрекет саласындағы мамандардың оқытуын ұйымдастыру, осындай келесі тараудыларды аймақтық кезінде бүкіл одақта республика кезінде қарастырылатын болды. Осыған қоса ақпараттық анықтама жетегелік шілке қосымшылар ретінде экотуризм бойынша бірқатар аса маңызды халықаралық құжаттар берілген, оларды орыс және қазақ тіліне аударған жобаны атқарушы ұйым. Бұл құжаттар экотуризмнің қазіргі халықаралық тұжырымдамасы, оның негізгі ұстанымдары және Еуропа кеңесі мен Еуропа одағы бойынша тұрақты туризмді дамыту және туристік секторына жұмыс істейтін мамандарды оқыту үшін іске аралатын тәсілдер туралы қосымша ақпарат береді. Қазақстанда экологиялық туризмді дамыту жөніндегі жетекшілік 5-ші ақпараттық анықтама жетекшілікті әзірлеу негізі ретінде 2002 жылы жабайы табиғаттың дүниежүзілік қоры және Экозоналды туризмді дамыту қоры басып шығарған экологический туризм на пути в Россию, принципы, рекомендации, российский и зарубежный опыт кітабы айтарлықтай деңгейге қолданылады. Берілген басылым Қазақстанда экотуризмді ілгері өрлету саясатының қалыптастыруына және әзірлеуіне қатынасатын мемлекеттік органдардың қызметкерлеріне, басшылары мен мамандарына республика экотуризмді дамытуға қызығушылық білдіретін туристік ұйымдарына арналды. Айналған жетекші қатысты бағдарламалар, жоспарларды әзірлеу және берілген бағытқа туроператорлардың жұмысын тиімді ұйымдастыру үшін жақсы сүйеніш болатынына, сонымен қатар туризм саласындағы мамандарды тұрақты туризмді ұйымдастырудың негізгі аспектілері бойынша оқытуға көмектесетініне үміт етеді. Бүкіл Қазақстандағыдай Бурабайда да осы жағдайлар бақыланып отыр. Бурабайдың геоэкологиялық жағдайы бұрынғы темді елдерінің ориентациясын сипаттайды. Бұл елдер туристік жүйе бойынша өздеріне тиесілі бөлік шамасын үлкейтуде. Сонымен қатар қазіргі уақытта осы заманға сәйкес және бәсекелеуші туристік жобаларды құрастырушы болып табылады. Сонымен ішінде соңғы жобалардың бірі Треда болып саналады. Қазақстан Республикасында бұл жоба аса маңызды рол атқаруда. Оның мақсаты
Бурабай, Монголия, Корея, Қытай қатысушылары көмегімен Туманная өзенінің маңайындағы аймақаралық туристік орталық ашуы. Ресей мемлекеті бұрынғы ТМД елдерінің және жақын орналасқан мемлекет туристеріне Қазақстан мәдениетін танытуға ерік білдірді. Бұл жобаны туризмді дамытудың 2015-2019 жылдары бағдарламасымен сәйкес келеді. Бурабай әкімшілігі және туризм комитеті аймақ үшін болашағы зор туризмнің альтернативтік формасының негізгі концепциясын ортып шығарды. Өз оқушы өзіндік жұмыстар жазу дәрісте оқыған мәліметтер бекіту үшін тиіс сөз тақырыптарына келтірген пайдаланған әдебиеттер тізімі көрсетілген. Тамляр. Что ты здесь увидела? Ты меня испортишь?